Францияның Гвиана департаментіндегі Куру айлағынан Аргентинаның Арсат 1 алғашқы геостационарлық жер серігі сәтті ұшырылды. Бұл спутник Аргентина, Чили, Уругвай мен Парагвайда кабелді телеарна, интернет, мәлімет алмасу тәрізді түрлі телекоммуникациялық қызметтермен қамтамасыз етеді. Ол шамамен 15 жыл жұмыс істейді деп жоспарланып отыр. Жергілікті ақпарат құралдары жер серіктің ұшырылуын тарихи оқиға деп атады. Өйткені Аргентинадан басқа бұған дейін Латын Америкасының ешбір мемлекеті өзі жасаған геостационарлық спутникті бекетке шығармаған. Арсат 1 жобасын іске асыруға 270 миллион доллар жұмсалыпты.